Баспанасы базынаға айналған үлескерлер көбейіп барады. Жөн-жосықсыз құрылыс салатын компаниялардың кесірінен кей азаматтар жылдар бойы пәтерге деп тірнектеп жинаған қаражатын қайтара алмай жүр. Соңғы 2 жылда тергеу органдарына 20 қылмыстық іс тіркеліп, 16 адам сотталған. Олардан келген шығын 30 миллиард теңгеден асып жығылады. Президент осыған қатысты жыл басында сәулет және құрылыс саласындағы бақылауды күшейтудің, құрылыс компанияларының жауапкершілігін қатаңдатудың жаңа тәсілдерін енгізуді тапсырған болатын. Армысыздар, эфирде заң бойынша бағдарламасы. Бір ғана бас қаланың өзінде 6 жыл ішінде үлескерлерді алдап соққан 45 адам сотталған. 147 азамат түрлі әкімшілік жазаға тартылды. Үлескерлердің даулаған қаражаты 100 миллиард теңгеден асады. Жалпы азаматтармен алдын ала шарт, ниет шарты, инвестиция, брондау сияқты жасырын шарттар жасасатын жосықсыз құрылыс компаниялары көп. Прокурорлар заңды айналып өту үшін түрлі қадамға баратын пысықайлардан абай болу керектігін ескертеді. Қазір еліміз бойынша 44 үйдің құрылысы аяқталмай қалған. Олардың арасында Астана көш басында. Мұнда 16 нысанның жұмысы тоқтап тұр. Одан кейін Ақтөбеде 11, Маңғыстауда 6, Атырауда 5, Ақмолада 4, Алматы және Солтүстік Қазақстан облысында бір-бір үй бітпей қалған. Жыл соңына дейін әкімдік оларды пайдалануға беруді жоспарлап отыр. Осы мақсаттарға мемлекет 181 миллиард теңге бөлген. Мысалы, соңғы 5 жылда ел бойынша үлескерлердің қаражатын заңсыз жинаған 300-ден астам компания әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оларға 250 миллион теңге айыппұл салынды. Жақында бас прокурор осы мәселеге қатысты жиын өткізіп, құрылыс істері комитетіне проблемалық тұрғын үйлердің бірыңғай реестрін әзірлеуді тапсырды. Елордалық әкімдіктің алдына проблемалы үйлердің құрылысын биылғы жылдың соңына дейін аяқтау міндеті қойылды. Енді индустрия министрлігі құрылыс салушыларға қатысты мемлекеттік бақылауды күшейтуі қажет. Қадағалау ведомствосы құрылыс компанияларының іс-әрекетін жіті бақылауда ұстамақ. Тұрғын үйлердің құрылысын аяқтау үшін бас прокуратура алгоритм әзірледі. Прокуратура органдары үлескерлерді жәбірленуші деп танып, үкім шығарғаннан кейін олардың мүддесі үшін сот ісін бастайды. Үлескер болу үшін салынып жатқан үйдің заңды не заңсыз екенін анықтап алу қажет. Мамандар осылай деп кеңес береді. Ол үшін алдымен құрылыс компаниясының тұрғын үй құрылысына кепілдік беру қорының кепілдігі болуы шарт. Егер кепілдік болмаса, құрылыс компаниясының үлескерлердің қаражатын тартуға рұқсаты болуы тиіс. Бұл ақпаратты жергілікті әкімдіктен нақтылап алу қажет. Заң бойынша құрылыс компаниясы әкімдіктен тек 2 жағдайда ғана үлескер қаржысын тартуға рұқсат ала алады. Компания жоба құнының 40-60% көлемінде өз қаржысына ғимараттың қаңқасын тұрғызуы тиіс. Банктен қаржы тартуы қажет. Сондай-ақ, бас мердігер жайлы және құрылыс кезеңі мен оның аяқталу мерзімі туралы мәліметтерге қанық болғаныңыз жөн. Биыл жыл аяғына дейін 3600 астаналық үлескер пәтер кілтін алатын болды. Тек кей нысандардың құқық белгілейтін құжаттары толық берілмеген, соның салдарынан үлескерлер үйін жылдап күтті. Ал үлескері жоқ бейберекет салынып жатқан тұрғын үйлердің құрылысы тоқтатылмақ. 2015 жылы М есімді азамат баспана құрылыс кооперативін құрып 178 пәтерлі талисман көпқабатты тұрғын үй кешенін сала бастады. Бірақ 2018 жылы 200 миллион теңгеден астам үлескердің қаржысын қалтаға басып, Ресейге қашып кеткен. 3 жыл бойы бөтен елде бас сауғалаған азамат 2021 жылы қолға түсті. Сот шешімімен ол 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Ал құрылысы 6 жылға созылған тұрғын үй кешенін жергілікті әкімдік өзге кооперативке тапсырып, басталған істі аяғына жеткізді. Ақыры ол тұрғындардың игілігіне өткен жылы берілді. Талисман тұрғын үй кешені бойынша құрылыс салушы тәжірибесі болмай заңсыз материалдық бояу мақсатында пай жарнаса туралы шарттар жасап, азаматтардың ақшасын алды. Алайда құрылыс бойынша өз міндеттерін орындалмай қылмыстық қадағалау органдарын жалтырып, пайшылардың ақшасын өз қалауын бойынша иемденіп, жалпы сомасы 200 миллионнан астам теңгеде аса ірі мөлшерде материал зарлап келтірді. 2022 жылы құрылыс салушы қылмыстық кодексінің 189 бабы 4 бөлігінің 2 тармағы бойынша кінәлі деп танылды және бас бостандығынан айырылды. Осындай құрылыс ұзаққа созылып, себепсіз тоқтап қалған нысанның жұмысына мемлекеттік органдардың араласуына тура келеді. Ал үйлі болуды армандаған үлескерлердің ақшасын қалтаға басатындар ертелі кеш ұсталып, заң алдында жазасын алады. Мәселен, Астанада жыл басынан бері көпқабатты 5 үй бойынша 119 үлескердің мүддесіне жалпы сома
сомасы 1 миллиард теңгеден астам 5 дала барыс қанағаттандырылыпты. Жалпы соңғы 6 жылда үлескерлік құрылыс бойынша 45 азамат сотталып, 147 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жоқсы құрылыс салушылардан пәтер сатып алған азаматтар қазіргі күнге дейін зардап шегуге жағдайы сирек емес. Құрылыс нысандары ұзақ құрылыс санатынан кешіп алданған азаматтар жылдар бойы пәтерлері күтуде. Нәтижесі мемлекеттік араласуымен тұра келеді. Мемлекеттік есебінен 23 тұрғын үй салынуы аяқталуда, 24 құрылыс сатысында. Соңғы 6 жылда прокуратура органдары үлескерлерінің мүддесі үшін жалпы сомасы 104 миллиард теңге, 143 талап арыз енгізіліп, 15 қылмыстық іс қозғап, 45 адам сотталды. Сонымен қатар 147 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Кейбір құрылыс кооперативтерінің өкілдері тұрғындарды арзан бағамен қызықтырады. Азаматтар күмәнді келісімшартқа қол қойып, қалай сан соғып қалғанын байқамай қалады. Мәселен, соңғы 5 жылда ел бойынша үлескердің қаражатын заңсыз жиған 300-ден астам компания басшысы сотталды. Сондай-ақ, былтырдан бері тергеу органдары 20 қылмыстық істі қозғаған. Нәтижесінде 16 адам сотталып, 3,5 мың үлескердің құқығы қорғалды. Жарқын мысал, Азбука жилья компаниялар тобы 3 мыңнан астам азаматты алдап, оларды үйсіз, баспанасыз қалдырды. 4,5 миллиард теңгеге шығын келтірілді. Кейіннен компанияның және сотталушылардың барлық мүлкі тәркіленіп, үлескерлерге берілді. Жауапты тұлғалар сотталды. Мұндай фактілер өте көп. Сондықтан алаяқтықты болдырмау мақсатында және азаматтардың құқықтарын қорғау мақсатында мемлекет 2016 жылы заң қабылдады. Бұл заңға сәйкес құрылыс компаниялары екі жағдайда ғана үлескерлердің ақшасын тарта алады. Бірінші, Қазақстан тұрғын үй компаниясымен келісімшарт болған кезде, екінші, әкімдіктің рұқсаты болған жағдайда. Қазір еліміз бойынша құрылысы ұзаққа созылып, немесе себепсіз тоқтап қалған үйлерді үлескерлердің пайдасына шешу үшін бірқатар жұмыстар жүргізіліп жатыр. Аяқсыз қалған құрылысты жандандыру үшін бюджеттен жалпы сомасы 181 миллиард теңге бөлінді. Ал үлескерді алдап соққандарға алдағы уақытта заңды күшейту көзделіп отыр. Келісім тек тұрғын үй құрылысына үлестік қатысу туралы шарт деп аталу керек. Бұл өте маңызды. Шарттың басқа түрлері, яғни инвестиция жасау, бірлескен қатысу, алдын ала сату шарттары заңсыз болып табылады. Қазіргі таңда әкімшілік құқық бұзушылықтар кодексінің 120-шы бабына сәйкес жосықсыз компанияларға 300 айлық есептік көрсеткіште айыппұл қарастырылған. Бұл айыппұл компаниялар үшін өте аз мөлшер. Сондықтан бұл айыппұлдың көлемін 2000 айлық есептік көрсеткішке дейін көтеруді жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар қылмыстық кодексте үлескерлердің қаражатын заңсыз тартқаны үшін бөлек қылмыстық жауапкершілікті қарастыруды жоспарлап отырмыз. Тәуелсіз қаржы кеңесшісі Жанар Мазембаева да қазақстандықтарды абай болуға шақырады. Үлескер атанбас бұрын әкімдіктен үлестік қатысу шартын жасасуға рұқсат сұрап, барлық тармақты мұқият зерделеуге кеңес береді. Үлестік қатысу кезінде келісімшартты мұқият оқып шығу өте маңызды. Әсіресе сатып алушыларға сату туралы алдын ала келісімшарт ұсынылуы мүмкін, бірақ бұл үлестік келісім болуы керек. Шарт жасасқаннан кейін құрылыс барысын қадағалау қажет. Дәл бүгінгі күні үлескерлік құрылыс ісі бойынша 9 қылмыстық істер келіп жатыр. Залалы 1,5 миллиард теңгеге жуықтайтын 100-ден астам азаматтың мүддесіне 5 талап арыз енгізілді. Елімізде құрылыс кодексі дайындалып жатыр. Оның жобасы қоғам талқысына түседі. Ол үшін арнайы жұмыс тобы құрылып, жол картасы бекітілді. Биыл жыл соңына дейін аталған жоба мәжілістің қарауына енгізілмек. Тұтастай алғанда құрылыс кодексі 4 заңды біріктіреді. Ол сәулет, қала құрылысы, тұрғын үй құрылысындағы үлестік қатысу, жеке тұрғын үй құрылысы, сондай-ақ әкімшілік аумақтық құрылыс туралы құжаттар. Құжат саланың көптеген жүйелік мәселелерін шешуге және оның ашықтығын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Жалпы үкімет үлескерлер мәселесін осы жылы шешуді көздеп отыр. Бүгінгі осы, еліміз қуатты, заңымыз тұрақты болсын. Келесі жүздескенше.